Хей, йо, Қазақстан! Бұл мен, Микко Геймер, достар, иә. Видео шықпағалы көп болды, достар, иә, бір ай болды, бір ай өтті. Видео шықпағаны, кешіріңіздер, уақытым жоқ. Неге деп сұрап жатсаңыздар, бәріңіз білесіздер, сабақ, сабақ, сабақ. Иә. Достар, сіздер маған осы видеоның астына енді мен сұрақ жауап рубрикасы екі емес, заданиялар қойып кетіңіздер осы видеоның астына. Мысалы, испытаниялар болады ғой, сондай сұрақтар жазып кетіңіздер, не істейін, сондай бір тапсырмалар жақсы жазып кетіңіздер, достар. Кешіріңіздер, достар, достар, кешіріңіздер, інім жылап жатыр. Не, солай, былай айтқанда, сондай испытание, сондай бірдеңе жазып кетіңіздер, достар, осы видеоның астында, былай айтқанда, комментариясында сіздерден енді испытанияларды күтетін боламын. Сіздермен бірге мен, Микко Геймер. Пока, пока, чао, достар.